Васкулит, ол кіші қан тамырлардың вена немесе артериялардың қабынуы әсерінен пайда болатын тіндердің некрозына немесе ишемиясына алып келетін ауру болып есептелінеді. Яғни, негізі оның екі түрі болады, біріншілікті, екіншілікті түрлері болады. Яғни, біріншілікті ол белгілі бір себептердің нәтижесінде алып келетін аурулар. А екіншісі аурулар осы васкулитке алып келетін жағдайлар болып есептелінеді. Бірінші және осы васкулиттер негізгі үш топқа бөлінеді. Қан тамырлардың зақымдануына байланысты. Біріншісі кіші калибрлы қан тамырлар, орта калибрлы және ірі калибрлы қан тамырларға байланысты зақымдану. Яғни кіші калибрлы қан тамырлар ол геморрагиялық васкулиттер болып есептелінеді. Және Church-Strokes синдромы, сонымен қатар гранулематоз вегенера деген аурулар алып келе, аурулар жатады. Екіншісі орташа калибрлы зақымдануларға олар Кавасаки ауруы және түйінді периартрит болып есептелінеді. Жеке-жеке тоқталып кететін болсақ әрбіріне. Біріншісі ірі кіші калибрлы қан тамырларының зақымдануы. Көбінесе бұл геморрагиялық васкулиттер жатады. Яғни бұл жердегі ерекшелігі, бұл геморрагиялық васкулит балдарда да үлкен кісілерде де кездеседі. Көбіне кіші жас балдарда кездеседі. Ең бірінші симптомы бұл жерде температураның болуы. Және ең біріншісі бөртпелердің пайда болуы. Бөртпелердің пайда болуы, буындарының қабынуы және абдоминалдық ауырсынумен келеді. Яғни бұл жерде бөртпелер қызыл түсті, симметриялы, көбіне жазатын бөліктерде болып келеді. Абдоминалды ол іш бөлімнің ауырсынуы. Перитонит, гастрит, гастрит, холецистит ауруларында кезіндегі немесе аппендицитке ұқсаған ауырсыну пайда болады. Келесі тағы бір симптомдарының бірі буындық симптомдар. Яғни миалгиялар, миалгия, артралгия әр буынның немесе бұлшықеттердің ауырсынуы нәтижесінде пайда болады. Айырмашылығы балдарда айқын әсерді пайда болады, ал үлкендерде латентный, яғни жасырын күйде пайда болады. Екіншісі гранулематоз вегенера деген ауру, вегенера деген түрі. Яғни бұл жерде қабынуы шырышты қабаттарда, яғни мұрынның қабаты, синусит, бұрындардың қабынуы немесе ауыздың сілекей бөлімдерінің қабынуларының әсерінен пайда болады. Яғни бұл жерде сол қабынуының әсерінен өкпелік жүректік асқынуға немесе бүйректік асқынуға алып келеді. Үшінші түрі ол Чайн-Страуса деген түрі. Бұл кезде көбіне аллергиялық аурулар жатады. Яғни аллергияның әсерінен кез келген, егер науқаста аллергия болған жағдайда, соған тағы бір аурумен ауырса, оның барлығы қосылып, осы ауруға алып келуі мүмкін. Бұл кезде өкпеде сырылдар естіледі, ентігу болады. Кіші калибрлы қан тамырларының қабынуының келесі түрі ол Чайн-Страус түрі. Яғни бұл жерде көбінесе аллергендердің әсерінен пайда болатын, көбіне бейім болатын ол бронх демікпесімен ауыратын балаларда немесе үлкен кісілерде пайда болады. Қолдардың жансыздану, сезімталдылығын төмендеуі байқалады. Жалпы клиникасы осы жүйелі васкулиттерді астеникалық синдромдар, яғни шаршағыштық, жұмысқа деген әлсіздіктің пайда болуы, салмақтың жоғалуы байқалады, температураның болуымен көрінеді. Негізгі себептері осы күнге дейін әлі белгісіз болып есептелінеді. Бірақ кейбір аурулар, мысалы аллергия, жаңағы айтып отқан вирусты аурулар, бактериялардың әсерінен пайда болады, кейбір иммунитеттің төмендеуі нәтижесінде пайда болады. Иммунды дефицит ауруы немесе гепатит Б ауруы осы ауруға бейімділікті жоғарылататын болып есептелінеді. Көбіне асқынуларына келетін болсақ, осы
көбіне жүрек өкпенің асқынуына, яғни өкпелік жетіспеушілікке, жүректің жетіспеушілігіне, және көбіне бүйректің жетіспеушілігіне, гломерулонефритпен асқынатта, сосын бүйрек жетіспеушілігіне алып келеді. Кейбір түрлері осы қан түкірумен келінеді. Үлкен дәретке барғандағы қанмен шығуымен байқалады. Немесе ішектердің инвазиясымен асқынуы көрінеді. Осы зақымдану ортасы әр қай мүшеге жақын орналаса, сол мүшені зақымданумен клиникалық көрініс береді. Профилактикасына келетін болсақ, бүгінгі күнге дейін ешқандай қосымша анықталуы или профилактикалық күйі жоқ. Ешқандай вакцинация жоқ, ондай, яғни ең профилактикасы осы жаңағы айтып өткен себептерді жоюға бағытталады. Яғни тұмау болса, бірінші симптомдарын жою керек. Тамағы созылмалы аурумен ауыратын болса, және алдын алуға тырысу керек. Ұзақ уақыт жүріп алмау керек, жедел түрде медициналық көмекті көрсетін жүгіну керек болып есептелінеді. Ол аурулар адамдарда кездеседі. Көбіне мән бермейді, бүгін ертең кетеді деп ойлайды, сөйтіп асқындырып алады. Сосын асқынуы ол әр ауруда әртүрлі, яғни сатыларына байланысты. Біреулерде жедел түрде, жеделше және созылмалы түрде өтуі мүмкін. Әркімде, әр ағза өзінше индивидуальны дейді ғой, ерекше дейді, соған байланысты әр түрлі өтеді. Тәуекел тобы ол иммунитеті төмен ағзалар, адамдар кіреді. Яғни иммунды дефицитпен ауыратындар, аллергияға бейімді адамдар, сезон аллергия болады ғой, әр мезгілде көп ауыратындар, солар кіреді. Вирус аурулармен жиі ауыратындар, бактериялар, асқынуларға бейім адамдар кіреді. Тұқым қуалаушылық болуы мүмкін, бірақ әлі толық зерттелмеген. Әр аурудың осы жаңағы үш сатыға бөлінген аурулардың әртүрлі кездеседі. Бірақ үшеуінде егер алдын ала ем тағайындалып, емделмеген жағдайда ешқайсы жеңіл өтпейді. Барлығы өзінің сатысымен анықталған кезіне байланысты. Егер жедел кезінде анықталса, жақсы. Неге жазылуға көп мүмкіндігі бар болып есептен. Егер созылмалы кезінде или мән бермей жүрген кезде уже асқынуларымен немесе летальный исходпен қайтыс болуы мүмкін адам. Васкулит адамдарға жұқпайды. Жұқпалы ауру емес. Ол ревматологиялық ауру болып есептелінеді. Яғни жаңағы жоғарыда айтып кеткен симптом себептер әсер еткеннен кейін және аутоиммунды процестер қосылған жағдайда ғана болады. Яғни бұл көп адамдарда бола бермейді. Статистикаға сүйенсек, 100 мың адамның ішінде 1-ден 10-ға дейін көлемде кездеседі. Яғни өте сирек кездеседі. Яғни соған байланысты көп дәрігерлерде шатасу мүмкін ол ауру туралы. Васкулиттен толық емделіп шығуға болады, бірақ анықталған сатысына байланысты. Яғни аурудың басында анықталса, яғни мүмкіншілік жоғары болады ем жазылып шығуына. Егер ортасын жеделдеу немесе созылмалы сатысында анықталса, немесе асқыну пайда болған кезде ғана анықталса, уже ол кезде емдеуі ұзақ болады, бірақ бұл кезде біздің басты мақсат бұл жерде рецидив алу керек. Яғни ауруды жедел сатысынан емдеп, ауруды шамалы басыңқы сатыда ұстайды. Иммунитетті көтеру керек. Әр қашан қандай да бір түсініспеушілік жағдайда, немесе денсаулығыңызға кейбір сұрақ туған жағдайда, мысалы тамағыңыз ауыруы мүмкін, немесе созылмалы аурулар болуы мүмкін, сол кезде уже дәрігерге көрінген дұрыс. Жедел түрде созып алмау керек. Ауруын жасырған ауырмай өледі дейді қазағым. Сол үшін қайтқан кезінде қалай симптомдар или қалай кейбір шағымдар пайда болды, солай дәрігерге жүгінген дұрыс болып есептелінеді.